Арма көрермен 24 кезет арнасында кезекті жаңалықтар студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Солтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін жаңа 38 медициналық мекеме ашылады. Ол үшін 6,6 миллиард теңге бөлінген. Нысандары ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында бой көтереді. Ғимараттардың басым бөлігі Шалғайдағы елді мекендерде пайда болады. Жуырда салынған осындай мекеменің жұмысымен премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова танысып қайтты. Бұл Пресновка елді мекенде ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ашылған фельдшерлік акушерлік пункт. Алғашқы науқастарды жақында қабылдай бастаған. Бұған дейін ауыл тұрғындары медициналық көмекті тар бөлімшеде алып келген. Енді жаңа мекеме бұл проблеманы түбегейлі шешті. Жаңа ғимаратқа барлық жағдай жасалған, кабинеттер заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бастысы келетін науқастар үшін барлығы қолайлы. Дәрігерлік амбулаторияны салуға 203 миллион теңге қаржы жұмсалған. Бұл жерде 7 елді мекеннің тұрғындары медициналық көмек алады. Жыл соңына дейін облыста тағы 38 алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету нысаны пайдалануға берілмек. Жалпы ұлттық жоба аясында аймақтағы 46 ауылда 5 жаңа дәрігерлік амбулатория, 19 фельдшерлік акушерлік және 23 медициналық пункт ашылады деп жоспарланған. Национальный проект, который инициировал глава государства, тот, чтобы вы на месте могли получить хорошую помощь. Самое главное, теперь врачи могли оказать эту помощь. Вот над этим работаем. Негізі солтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының басым бөлігі ауылды жерлерде тұрады. Сондықтан да елді мекендегі денсаулық сақтау мәселесі аймақта бірінші орынға қойылған. Қазір өңірде сала кедергісіз дамып келеді. Медицина саласының байланысы көрініп тұр. Бұл жерде денсаулық сақтау басқармасы мен қор филиалы тығыз байланыста қызмет жасап отыр. Олармен кездестік, бар түйткілді мәселелерді біліп отыр, анықтап отыр. Өздерінің жеке өзінің сол шешу жолдары және жоспарлары көрініп тұр. Өңірге жұмыс сапары барысында үкімет басшысының орынбасары Тамара Дүйсенова дәріханалардағы дәрілік заттардың сатылуында тексерді. Айта кету керек, шілденің бірінен бастап елде препараттарды таңбалау міндеттемесі енгізілген. Дәріхана қызметкерлері бұл жаңашылдықтың тиімділігінде атап берді. Прослеживается препарат от өнімнің зауыттан бастап клиентке жеткенге дейінгі тізбек жолын көруге болады. Яғни дәріні сатып алған адам үйіне келіп, арнайы таңба арқылы тауардың қайда және қалай шығарылғанын анықтай алады. Алдағы уақытта осы жаңашылдық арқылы дәрілердің бағасы қалай құрылатындығын және сату кезеңдерін нақтылау жоспарланған. Жұмыс сапары барысында премьер-министрдің орынбасары аймақ басшылығы мен сала жетекшілеріне өңірде денсаулық сақтау бағытында жоспарланған жобаларды уақытылы жүзеге асыруда және халыққа көрсетілген қызметтердің сапасын әрі қарай да арттыруды міндеттеді. Риат Шони, Наталья Волкова, Төлеген Иманов, 24 кезет, солтүстік Қазақстан облысы. 4 жылда Қызылорда облысының өндірістік саласында 77 жоба жүзеге асырылады. Оған шамамен триллион теңгеден астам қаражат бөлінеді. Нәтижесінде 8500 адам жұмыспен қамтылады. Биыл 13 жобаны жүзеге асыру жұмыстары басталып, оның 9-ы іске қосылды. 2 жыл бұрын Қызылорда облысының өндірістік өңдеу саласы республика көлемінде 11-ші орында тұрды. Өңірде 22 инвестициялық жоба жүзеге асырылып, қазір алдыңғы қатарға шықты. Жаңадан ашылған кәсіпорындар қатарында энергия үнемдегіш шыны шығаратын зауыт та бар. Сұраныстың көптігіне байланысты біздің компания Лауи деп аталатын қаптамасы бар энергия үнемдегі шыныларды шығаратын желіні іске қосу үшін 15 миллион доллар бөлді. Бұл Орталық Азияда жүзеге асқан 5 жобаның бірі. Кәсіпорын жылына 5 миллион шаршы метр шыны шығаралады. Өндіріске жаңа технологияны енгізу, қондырғыларды автоматтандыру нәтижесінде кәсіпорындардың өнімділігі жақсарды. Жыл басынан бері саладағы экономикалық өсім 23%-ға көбейген. Өнім көлемі көбейіп, экспортқа шығару мүмкіншілігі артқан. Шикзат емес экспорты бойынша қазіргі таңда шикзат емес экспорт көлемі 134,2 миллион долларды құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,7 есеге өсті. Облыстың жақсы экспорттың құрамында өңделген өнім экспортының үлесі 23,9%-ды құрайды. Облыстың негізгі өңделген тауарлары күріш, тұз, балық өнімдері, цемент, шыны, уран, оксиді және оның метабанында болып табылады. Енді жаңадан ашылған кәсіпорындарға техникалық мамандар қажет. Кадр тапшылығын жою үшін өңірде жаңа мамандықтар атласы жүзеге асуда. Соның негізінде ауыл шаруашылығы, сервистік қызмет, тау-кен және IT сынды түрлі сала мамандарын даярлауға күш салынып жатыр. Мысалы, өңірде Қазақстан және Оңтүстік Корея тараптарының келісімімен жасанды интеллект институты ашылды.
Сеул техтің тарапынан зертханалық кластар ашылып, оларға қажетті жабдықтар, серверлер келіп, бизнес-инкубаторы орталығы ашылып, дрондар жинайтын инженерлерді даярлау басталады. Және осы жазда біздің 4 оқытушымыз арнайы осы тағылымдамадан өтіп келді Сеул техта. Осыдан 2,5 жыл бұрын облыс бюджеті 364 миллиард теңге болса, биыл 744 миллиард теңгеге жетті. Қаржының жартысынан көбі әлеуметтік саланың әлеуетін арттыруға жұмсалған. Өңірде жолдар жөнделіп, елді мекендерге су құбыры, газ торабы тартылып жатыр. Тұрғындардың 98%-дан астамы сапалы ауыз сумен қамтылған. Сондай-ақ тұрғындардың 78%-ы табиғи газбен де қамтылды. 300 шақырым автомобиль жолдары жөнделді. Тозығы жеткен электр желілері 72%-дан 62%-ға қысқарды. Және де 9833 адам жұмыспен қамтылған. Өңірде құрылыс саласы да қарқынды дамып келеді. Бұл бағыттағы жұмыстар 5 есеге артқан. Биыл 176 жобаны жүзеге асыруға 135 миллиард теңге бөлінген. Қаражат 189 әлеуметтік нысанның құрылысына да қарастырылған. Руслан Нұрланұлы, Ақан Әлиев, Айтмұхамбет Байділдаев, Қызылорда, 24 кезет. Алатау облысында 5 ірі кәсіпорынға ауаға тарайтын зиянды заттардың мөлшерін бақылайтын жүйе орнатылды. Енді олардың экологияға әсері жыл бойы үздіксіз тексеріледі. Ал Жезқазған, Сәтбаев қалалары мен Алатау ауданын экологиялық апат аймағы деп тану мәселесі келесі жылы нақтыланады. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев өңір тұрғындарымен кездесуде айтты. Бұдан бөлек министрлік өңірді көгалдандыру жұмыстарына қолдау танытпақ, алда Алатаудың климатына бейімделген 10 мың түп ағаш егіледі. Ерлан Нысанбаев сонымен қатар Жезқазғандағы қоқыс полигонына барды. Жаңа экологиялық кодекске сай кәсіпорынға біртіндеп жаңа технологияға көшу міндеті қойылған. Көшпенің жағдайда үзді іс-шаралар қарастырылған, ол үш жыл сайын бағанағы шығарындыларға төлейтін төлемдерінің көлемі көбейеді. Ол мысалға бірінші үш жылда ол енгізбесе екі есе, келесі үш жылда енгізбесе төрт есе, келесі үш жылдан кейін сегіз есе төлейді. Сол себептен бұның бәрі сол осы экологияны қалпына келдіру, халыққа жалпы қолайлы жағдай жасауға арналған іс-шаралар. Шығыс Қазақстан облысында биыл қызметтік иттер 3000-нан астам қылмыстың ашылуына үлес қосқан. Қылмыстың жартысынан көбі есірткі тасымалы, қалғаны ұрлық пен басқа да заң бұзушылықтары. Полицейлердің төрт аяқты көмекшілерінің арасында қазақ тіліндегі бұйрықты бұлжытпай орындайтындар да бар. Қазір кинологтар қызметтік иттерді үйрету әдісін жетілдіріп жатыр. Себебі қылмыскерлер ізін жасыру үшін түрлі амалға барады. Полицейлер төрт аяқты көмекшілерін лазері бар жабдықтарды анықтауға баулай бастады. Өйткені құрамында жарылғы зат болса, адам өміріне қауіп төндіреді. Алдыға. Аттылей түшіней. Отыр. Тұр. Бельгиялық логын атты ит қазақ тіліндегі бұйрықты бұлжытпай орындайды, орысша да түсінеді. Тәжірибелі кинолог Өмірзақ Құсайынов 2 жылға жуық логынды баптап, біліктілігін шыңдап жүр. Жалпы облыс бойынша қазір осындай 41 қызметтік ісшіл ит бар. Полицияның серіктері биылдың өзінде бірнеше ауыр қылмыс әшкерелеген. Біздің тәжірибемізде болған соңғы директорге Қазақстан Республикасының азаматы өзімен бірге сөмкесінде есірткі затын тасымалдаған кезінде қызметтік иттің жұмысына бөгет келтіру үшін сөмкенің ішіне бұрыштар, пияз бұрыштардың қалдықтарын салып біздің итке кедергі келтірді. Бірақ алайда ит жұмыс істеп өз жұмысын жақсы атқарып аталған азамат ұсталып полиция бөлімшесіне жеткізілді. Қызметтік иттің біраз бөлігі аудандарда қызмет етсе, жартысынан астамы облыс орталығындағы полицейлердің жанында. Жаңадан сапқа қосылған төрт аяқты көмекшілерде алдымен осы жерден жан жақты үйретіледі. Соңғы уақытта оларға барлық бұйрық мемлекеттік тілде беріледі. Зит! Хорошо. Плац! Ал сармат атты мына ит неміс тіліндегі бұйрықтарды орындайды. Жаттықтырушысы да бар тапсырманы немісше беруге тырысады. Өйткені ол асыл тұқымды таза неміс иті. Сармат та өз қызметін жақсы атқарады. Жалпы биыл қызметтік иттердің көмегімен өңірде 3000-нан астам қылмыс ашылды. Абзал Азаматұлы, Вячеслав Етлогин, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен, 24 кезет. Жаһаннан бірер ақпар, Ливанда 14 айға созылған Израиль мен Хезболла арасындағы қақтығыс ақыры тоқтады. Шетел асқан ливандықтар отанына орала бастады. Толығырақ Ернат Рахметұлы айтып берсін.
Ливандағы Израиль мен Хамастың арасына бейбіт бітімге қарапайым тұрғындармен бірге денсаулық сақтау саласының өкілдері бірінші болып қуанды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірнеше медицина нысанын іске қосуға ниетті екенін жеткізді. Өйткені жергілікті халыққа ем-дом ауадай қажет. Кейбір медицина нысандарын өте тез арада іске қосуға болады. Мысалы, Бейрутта 2, одан тыс жерде тағы 2 аурухана. Алдағы 4 аптаның ішінде жұмыс істеуге дайын. Тек жағдай қайта ушығып, қақтығыс жалғасып кетпесе болды. Бірнеше айда медицина қызметін толық қалпына келтіре аламыз. Сыртқа кеткен 1 миллионға жуық адам Ливанның оңтүстік және шығыс бөлігіне оралуы мүмкін. Көбінің үйі жер мен жексен болған. Қақтығыстан қашқандардың көбі көршілес Сирияға кеткен болады. Бейбіт бітім туралы хабар тараған соң олар буынып, түйініп шекараға келді. Олар үйіне оралып, бейбіт өмір сүруден үмітті. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша қақтығыс кезінде Ливаннан Сирияға шамамен 600 мың адам өткен. Біз көшіп қонуға әбден үйреніп алғанбыз. 1982, 1996, 2006 жылдарда осындай қақтығыс болып, жат жерге кетіп, бәрі тынышталған соң осылай қайтып келгенбіз. Туған елімді, туған үйімді сағындым. Енді қайтадан бомбаласа да жерімді тастап кетпеуге бел буып бара жатырмын. Анда-мында қаңғып жүруден қажыдық. Жалпы Ливаннан кейінгі 14 айда 2 миллионға жуық тұрғын шетел асқан. Естеріңізге сала кетейік, 27 қарашада Израиль әскері мен Хезболла ұйым арасындағы бейбіт бітім күшіненді. Америкалықтар ұсынған құжатқа сәйкес, еврей елі 60 күн ішінде Ливаннан өз әскерін әкету керек. Ал Хезболла мүшелері екі ел шекарасынан кетуге міндетті. Ернат Рахметұлы, Жанаман Ерғалиев, 24 кезет. Түркияде ескі 100 және жаңа 50 долларлық қағаз ақшаны қабылдау тоқтатылды. Бұған елде сапасы жағынан түпнұсқа купюролардан ешқандай айырмашылығы жоқ долларлардың тарағаны жөнінде ақпар себеп болған. Толығырақ Анадолы еліндегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттар қатысын. Түрк банктерімен айырбастау пункттері жаңа 50 және ескі типтегі 100 долларлы банкноттармен операциялар тоқтатты. Шешім елде 600 миллион доллар сомасында жалған америкалық ақшалардың бар екені туралы хабарлардан кейін қабылданған. Мәселе қатысты Түркияның айырбастау пункттер қауымдастығының басқарма мүшесі Мустафа Үнбер ақша санау машиналары мен банкоматтардың бағдарламалық жасақтамасын жаңартуды ұсынып отыр. Өйткені ол мұндай жасалған ақшаларды анықтауға қабілетсіз дейді. Біз жаңа 50 долларлық және ескі 100 долларлық банкноттармен операцияларды уақытша тоқтаттық. Бұл азаматтарды қаржылық шығындардан қорғау үшін жасалып отыр. Бағдарламалық жасақтаманы жаңарту шамамен 7-10 күнге созылуы мүмкін. Бірақ дәл осы ассоциацияның төрағасы Мехти Шеренің пікірінше, елде тараған жалған долларлар туралы жаңалықтар шындыққа жанаспайды. Олар қоғамда дүрбелең тудыруға бағытталған дейді ол. Жалған ақша туралы нақты дәлелдер емес, тек қауесеттерге негізделген мәлімдемелер жасалып жатыр. Бұл қоғамда үрей туғызуда. Біз бір апта бойы жүргізген тексеру барысында тек 2 жалған банкнот таптық. Олардың өзі ақша санау машинасынан өтпей қалған. Гранд базарында басқа ешқандай жалған валюталар табылған жоқ. Жағдайға қатысты тергеу жұмыстары басталды. Елдің орталық банкі тексеруді күшейткен мәлімдеді. Сондай-ақ Түркияға Иран мен Балкан түбегі елдерінен жалған ақша кіргізген деген күдікпен 9 адам қамауға алынды. Айта кеткен жөн, осыдан бірер күн бұрын Стамбул полициясы арнайы операция барысында 3,6 миллион жалған еуро тәркілеген болатын. Іске қатысты бір адам қамауға алынған. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Италияда қоғамдық көлік қозғалысымен ондаған ішкі және халықаралық әуе рейсі тоқтап қалды. Бұған елдегі жаппай наразылық себеп. Мұғалімдер, дәрігерлер, мемлекеттік қызметкерлер биліктен жалақыны көтеруді талап еткен. Қазір көп сала өкілдерінің жалақысы 1500 евродан төмен, ал елде инфляция деңгейі 20%-ға жеткен. Бұл аздай мемлекетте жұмыссыздық деңгейі 20%-дан да асып түскен. Осы жағдайға алаңдаған тұрғындар биліктен шұғыл шара қабылдауды талап етті. Наразылық Италияның барлық аймағында жүріп жатыр. Гүржістанда премьер-министрдің шешіміне қарсы жаппа ереуілдер өтіп жатыр. Тбилисидегі наразылық акциясы полицейлерімен қақтығыс қоласты. Ашуға болыққан жұрт тәртіп сақшыларына пиротехника лақтырса, полицейлер оларға қарсы көзді жасарататын газ бен суатқыштар қолданған. Наразы топ парламент ғимаратына өтпек болған, бірақ жолдарын тәртіп сақшылары бөгеп тастады. Жаппа ереуілдерге премьер-министрдің мәлімдемесі түрткі болды. Ол мемлекеттің Еуроодаққа қосылуы туралы келіссөздерді 2028 жылға дейін тоқтатып, одақтың қаржылай көмегінен бас тартынатыны
себеп болған өткен Европарламент қазанның соңында өткен парламент сайлауының нәтижелері бұрмаланғанын айтып, бұны сынға алған қарар қабылдаған. Саяси шарат нәтижелерін Гүржістан оппозициясы мен президенті де мойындамай отыр. Испанияның Валенсия өңірінің халқы ереуіл ұйымдастырды. Олары билік жақында болған су тасқыны кезінде дұрыс әрекет етпеді деп аймақ басшысының отставкасын талап етуде. Табиғат апаты туралы ескерту жүйесі тым кеш іске қосылған. Испания тарихындағы ең алапат тасқын қазанның соңында болған еді. Салдарынан Валенсияда 220-дан аса адам көз жұмды. Бұған дейін үйлерін су басқан жұрт білім беру мекемелерін паналуға мәжбүр болды. Билік табиғат апаты салдарымен күреске 16,5 миллиард евро бөлгенін мәлімдеді. Су деңгейі белуардан келгенде ғана біз ескерту алдық. Қаншама адам опат болды. Апат туралы ертерек ескерткенде олар аман қалар меді. Біз өзімізді ешкімге керек еместей сезінеміз. Жарайды, мамандар тасқын туралы дер кезінде білмей қалды делік. Енді апаттан кейін бір ай өтті ғой. Бірақ бізге көмектесіп жатқан билік өкілдері жоқ. Мектептердің жартысы әлі күнге дейін жабық тұр. Шри-Ланканың орталық аймақтарында болған су тасқыны мен селдің салдарынан 12 адам опат болды. Табиғи апаттан Бадуалла қаласы мен Карая-Тиву аралының тұрғындары қатты зардап шекті. 450 мыңнан астам адам баспанасыз қалды. Қазір аймақта эвакуация жұмыстары басталып кетті. Құтқару жұмыстарына 3 мыңнан астам сарбаз бен әуе күштері жұмылдырылған. Метеорологтар дүлей дауыл енді Үндістанға қарай бет алғанын айтты. Австралия парламенті 16 жасқа дейінгі балалардың әлеуметтік желілерді пайдалануына тыйым салмақ жаңа заң бір жылдан кейін күшіне енеді. Ел премьер-министрінің мәлімдеуінше, мұндай тыйым балаларды әлеуметтік желінің зиянды әсерінен қорғау үшін қажет. Бірақ кей сарапшылар заң талаптарын тым қатал деп бағалап отыр. Себебі бұған дейін Франция мен ақшыда да осындай заң енгізіліп, нәтиже бермеген соң күші жойылған еді. Қазақстан мен Германия жасыл экономика жолында ғылым мен кәсіпкерлікті бір арнаға тоғыстыруы мүмкін. Әлем бойынша ғалымдарды қолдауға бақталған Client 2 бағдарламасының Берлинде өткен қорытынды жиында тараптар осылай деп уағдаласты. Аталған бағдарлама аясында Германияның білім және ғылым министрлігі әлемнің түкпір-түкпіріндегі ғылыми жобаларға қаржылай қолдау танытып, инновациялық ынтымақтастықты дамытуды мақсат етіп отыр. Қазірдің өзінде 32 елде 81 жоба іске қосылып, 150 миллион евро қаражат тартылған. Соның 20 миллион евросы Орталық Азия елдеріне тиесілі, және оның дені Қазақстанның еншісінде. Орталық Азияда жалпы бірлескен 15 жоба жұмыс істесе, соның 8-і Қазақстанда. Бәрі жақсы дамып жатыр. Себебі Қазақстандағы ғалымдардың да зерттеу университеттерінің де деңгейі жоғары. Климаттың өзгеруі, ауыл және су шаруашылығымен байланысты жобаларға зор қызығушылық бар. Тек Қазақстанның өзіне 10 миллион евро бөлінді. Қазақстан тарапынан да бірлескен қаржыландыру мүмкіндіктері қарастырылған. Еліміздің оңтүстік аймағында ауыл шаруашылығына қатысты маңызды жобалар жүзеге асырылып жатыр. Германияның және Еуроодақтың ғалымдарымен бірге еліміздегі су ресурстарын дұрыс әрі тиімді пайдалануда ынтымақтастық орнатылды. Жаңармалы энергия көздері де назардан тыс қалмады. Қазақстанның барлық ғалымдарын осындай халықаралық бағдарламаларға қатысып, шетелдің үздік технологиясы мен тәжірибесін елімізге бейімдеуге атсалысуға шақырамыз. Ұлан Батырда Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың әке туралы ой толғау кітабы таныстырылды. Кітап профессор шығыстанушы Юрий Кручкиннің бастамасымен моңғол тіліне аударылып, Моңғолияның халық жазушысы Султан Тәукейұлының редакциялауымен жарыққа шықты. Мақсат Кемел Тоқаевтың шығармашылық мұрасын бауырлас елге таныту, қос халықтың рухани мәдени байланыстарын тереңдете түсу. Әке туралы ой толғау кітабы белгілі жазушы Кемел Тоқаевтың өмірі мен шығармашылығына арналған естелік. Шығармада сонау 20-шы ғасырдың басындағы бір әулеттің басына түскен қайғы қасірет арқылы тұтас ұлтқа төнген нәубет суреттеледі. Бұл ашаршылық жылдары әр қазақ отбасының басынан өткен қасірет. Тоқа деген аталары мысалы үшін мынау осы неден Талдықорған өңірінен Қырғыз еліне қарай 32-ші жылғы анау кампуске кезінде көшкен. Ауа көшкен ғой, мен сол кездегі қиындықтары енді адам жан түршігеді. Ашаршылықты жеңген бұл кісі. Ағасы екеуін, Қасым екеуін балалар үйіне
зорлықпен өткізіп жібереді. Әке шешеміз тірі десе де қоймай өткізіп жібереді. Оның өзі бір хикая. Алапат аштықтан енді ғана ес жиғанда сұрапыл соғыстың ызғары келіп жетеді. Ағалы інілі Қасым мен Кемел майдан даласына аттанады. Қасым ұрыс даласында көз жұмады. Ажал аузынан аман қалып елге оралған Кемел аға ұлағатын мәңгі жүрегінде сақтайды. Тұңғыш ұлының Жомарт деген атына Қасым ағасының есімін қосып атайды. Анасы марқұм бір жомарт, мейірбанды, кең пейіл, парасатты азамат болсын деген ниетпен сәбиге жомарт дейтін есімді берейік дейді. Әкесімен анасынан айырылғаннан кейінгі бүкіл жауапкершілік, бүкіл міндет ағама жүктелді. Және өзі де майдан даласында опат боп біткен сол Қасым ағамның аты аталсын деп, Қасым жомарт аталған себебін сол деген дүниені осы әке туралы ой толғау кітабында айтады. Әке мен бала арасындағы рухани байланыс, биік адами қасиет туралы әсерлі естеліктермен өрнектелген туынды енді моңғол халқы үшін де елеулі еңбектің бірі болмақ. Бұл бастама арқылы моңғол оқырмандары қазақ халқының қилы тағдырын, болмыс бітімін тани алады дейді кітап аудармасын редакциялаған Моңғолияның халық жазушысы Сұлтан Тәукейұлы. Бұл төрт оқиға моңғолдың халқының өмірінде де ұқсас. Нәубат, екінші дүниежүзілік соғыс, соғыстан кейінгі ауыртпалық жылдар, жаңа заманауи оқиғалар, моңғол халқының тағдыры мен Қазақстан халқы тағдырлас қой. Сондықтан бұл сөзсіз оқырманның назарын аударады деп отыр. Кітапты моңғол тіліне жазушы Юрий Кручкин аударған. Қазақ президентінің әке туралы толғауын моңғол оқырманына жеткізу міндеті үлкен жауапкершілік жүктеді дейді. 75-го года. Қасым Жомарт Тоқаевты 1975 жылдан бері білемін. Өзімде көп жылдар бойы дипломатия саласында жұмыс істедім. Сондықтан бұл кітапты моңғол тіліне аударуға бел будым. Қазақ халқының күрделі кезеңдерді бастан өткеріп, егемен ел болуға деген ұмтылысын оқырманға барынша шынайы әрі анық жеткізуге тырыстым. Іс-шараға Моңғолияның бірінші президенті Бунсалмагин Очурбат, үшінші президенті Намбарын Энхбаяр, Моңғолия ұлы мемлекеті Хуралының мүшесі Зулфухар Сарқұтұлы, Қазақстан Республикасының Моңғолиядағы елшісі Ғабит Қойшыбаев, сондай-ақ мемлекет басшысымен бірге оқыған курстасы Пурев Жарғын және зиялы қауым өкілдері қатысты. Жиында қазақ президентінің Моңғолияға жуырда жасаған сапарының мән-маңызы жоғары болғандығы, қос елдің қарым-қатынасы стратегиялық деңгейге шыққандығы айтылды. Қасым Жомарт Тоқаевтың ғалымдарымыз бен зиялы қауым өкілдерін ортақ тарихымызды бірлесе зерттеуге шақыруға, бауырластық байланысымызды бекемдей түспек. Қазақстан Моңғолиямен қарым-қатынасын стратегиялық серіктестік деңгейіне дейін көтерді. Бұған Қасым Жомарт Тоқаевтың жуырда біздің елімізге жасаған сапары дәлел. Моңғолия Қазақстанды өңірдегі басты серіктес ретінде көреді. Ынтымақтастық аясының мәдени-рухани салада тереңдеп жатқанына қуаныштымыз. Моңғол тіліне аударылған әке туралы ой толғау кітабының тұсаукесері екі ел арасындағы мәдениет саласындағы серіктестікке негіз болары сөзсіз. Қазақ әдебиетінің айшықты туындыларының басқа елдерде насихатталуы, еліміздің рухани байлығын жаһанға таныту жолындағы маңызды бастама. Шыңғысхан заманының айналасында біз-біріміздің тарихымызға деген, руханиятымызға, әдебиетімізге деген қызығушылық о бастан бар. Сондықтан бүгінгі аударылып жатқан кітаптың соның ішінде қазіргі мынау геосаяси жағдайда біздің Қазақ елі мен Моңғолияның обастан түркі-моңғол туыстық бауырмалдық жағдай бар дүниесін сезінген уақытта бұл кітаптың біздің қазіргі моңғол оқырмандарына қызығушылығы өте жоғары деп ойлаймын. Әке туралы ой толғау кітабының моңғол тіліне аударылуы қос халықтың арасындағы мәдени рухани байланыстың ерекше көрінісі. Улан Батыр қаласында өткен кітаптың тұсаукесер рәсімі қос елдің арасындағы достықты нығайту маңызды қадамдарының бірі болмақ. Қуандықтан Абас, Руслан Алиев, 24 кезет, Моңғолия, Улан Батырдан. Қазақстан құрамасы Корей күресінен әлем чемпионатына қатысты. Оңтүстік Чолла провинциясында өткен турнирге 10 елдің спортшылары жиналды. Олары 140 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде белдесті. Ел намысын қазақ күресінің чемпиондары Қайсар Шамшадин мен Алтынбек Аусағитов қорғады. Қайсар қарсыласын екі белдесуді жеңіп, үшінші кездесуде испаниялық Рауль Менсеге есе жіберді. Корей күресінің алғашқы халықаралық чемпионаты 2011 жылы өткен. Корей күресінің ерекшелігі спортшылар құмда сырт киімсіз белдеседі. Биылғы турнирде қазақстандық палуандар жергілікті тұрғындарды қазақ күресі ережелерімен де таныстырды.
Енді бірінші рет күрескесін сәл аңғайсыз деп, ережесін дұрыс білмейміз әлі. Қалай күресу керек, қалай не істеу керек. Жән, өзіміз қазақ күресімен күресеміз. Қазақ күресі өзіміздің неміз бар ғой, матрасымыз. Бұл құмдың үстінде күреседі. Соң кішкене болмады енді. Қазақстандық спортшылармен екі күн ғана дайындалдық. Сондықтан олар жақсы нәтиже көрсетті деп ойлаймын. Қазақ күресі сирімнен мүлдем өзгеше. Мен өзім дүниежүзілік көшпенділер ойындарына барып, қазақ күресі бойынша турнирге қатысқан. Бірақ техника жетіспеушілігінен біраз қиын болған еді. Қазақтың көк туы Антарктидада желбіреді. Басты мемлекеттік нышанымыздың бұл жолы жер шарының ең суық нүктесіне өзбекстандық блогер Әбдірахман Файзылов алып барды. Ол адам баяғы баспайтын, тіршілік атаулы көп кездесе бермейтін құрлыққа 9 күн сапарлап, Порт-Ле-Кларк аймағына тоқтаған. Сөйтіп, сол жерге Орталық Азия елдерінің достығы мығым болсын деген ниетпен 5 бірдей байрақты қатар қондырыпты. Қазір кейіпкеріміз отанына оралған, онымен Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев кездесіп қайтты. Құрметті қазақ бауырларым, Қазақстан дәулет байрағы Антарктида, Порт-Кларкта орнатылды. Қазаққа құрметі әр сөзі хәм ісінен аңғарылатын Абдурахман Файзилов бұл сапарын бір жыл бойы жоспарлағаны. Антарктидаға апарар жолдың ұзақ әрі тәуекелге толы болатынын ескерген ол ертерек қамданады. Әуелі Өзбекстан астанасынан Түркияға жолға шығып, Бразилияны басып өтіп, Аргентинаның алыс аралдарына барып табан тірейді. Сосын мұз жаратын алып кемелерге отырады. Блогер сол сәттен бастап естен кетпес оқиғаларды бастан кешеді. Әлеуметтік желде 1 миллион 600 мың оқырманы бар қолданушы оңтүстік мұхитті көргендегі әсерімен әлі бөлісіп жүрі. Алайда бастапқыда көпшілікке сапардың негізгі мазмұнын жария етпегені. Бұл ретте Орталық Азия елдері байрағын Антарктидаға орнату басты мақсат еді. Порт-Ле-Кларк айлағына жеткен бойда туристер командасы дауылға тап болып, ту-тугу миссиясы сәлекеше өлдейді. Дегенмен арада бір күн өткеннен кейін жоспар орындалады. Өзбекстан байрағына бармақшы едім. Осы сапарға шығар алдында барлық 5 елдің туын алып бару идеясы ойға келді. Ақыр ұзақ жол жүріп барады екенмін. Демек, бауырлас ұлттардың да мемлекеттік нышандарын сол жерге орнатқан жөн болады деп шештім. Антарктида өте суық құрлық. Саяхат барысында дауыл болып, ауа райының қолайсыз кездеріне кезіктік. Бір түн қар жастанып жатуға тура келді. Суыққа лайықталған киім-кешек, төсек жабдығымыз болды, бірақ бәрібір ауа райы қолайсыз болды. Абдурахман табиғаттың тылсым жаратылысын тамашалап, адамзатты алаңдатқаны климаттық өзгерістерге де куә болғаны. Оның бұл әрекетін әлеуметтік желі қолданушылары жоғары бағалап отыр. Қазақстаннан қоңырау шалып, алғысын білдіріп жатқандар бар. Халықтар арасындағы бірлікті кең насихаттауға атсалысқан жан алдағы уақытта сол ісін жалғастыра бермек. Абдурахман мырзаның Абдурахманның Орталық Азия елдерінің туларын суық құрлыққа апарып тіккені өте керемет болды. Себебі бұл мемлекеттердің бір-біріне құрметі ерекше. Халықтардың өзара қатынасы жақсарып жатыр. Біздің онсыз да тарихымыз ортақ екені белгілі. Енді келешегімізді кемелдендіре түсуіміз үшін осындай іс-әрекеттерге баруымыз керек. Бұл Орталық Азия елдері арасындағы бекем бірліктің бір мысалы ғана. Достық рухта көрбіп жатқаны қазақ, өзбек, қырғыз, түркмен және тәжік ынтымақтастығы. Экономикалық байланыстарды терең Құрметті қошнылар, Қазақстан, Қырғызстан, Түркменстан, Таджикстан, Өзбекстан, достығымыз абади болсын. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Перудың Оку-Каха шөлінде палеонтологтар 10 миллион жыл бұрын өмір сүрген қолтырауының сүйектерін тапты. Ғалымдардың болжамы бойынша Писко Гави Алис деп аталатын бұл жануар оңтүстік Америкада шамамен 12 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Ұзындығы шамамен 3 метрде болатын жыртқыш суда мекендеген көрінеді. Ғалымдар сондай-ақ оны тек балықпен қоректенген деп пайымдап отыр. Экспонат келер айда Перудың геологиялық тау-кен металлургиялық институтында көрсетілмек. Қадырлы көрімен біздің әзірге айтарымыз осы 24 кезе тарнасының өзгеде жаңалықтарын, яғни әлеуметтік желдегі парақшаларынан соңғы ақпарды оқып келе аласыздар. Төменде біздің әлеуметтік желдеріміз дәлірек айтқанда Telegram каналымызға жазылып, YouTube арнамыздан тек қана жаңалықтарды емес, өзгеде ақпарларды көретін боласыздар. Әзірге айтарымыз осы, әр шаңырақта 24 кезе қосулы болсын.